Firavun da aytıp atır. Firavun ne istegen et jaña? Baldarın öldürdü. Әйелдер ауыр жұмысқа жекті. Солай, сондай бір үлкен қылмыз, үлкен террор істеп тұрып, айтып жатыр да, олар сендердің ол кеп тұрып, жер жүзінде бұзақылық жаям екен деп қорқамын деп тұр да. Сен өзің не істеп атсың? Жас бейгүнә сәбилерді өлтіріп атсың ғой. Жоқ, ол өзіңге көрініп аққан жоқ та. Ал Муса алейхиссалам қалай қабылдады? Musa Aleyhisselam'ın artında Bani İsrail degen kavim bar edi. 40 min jağın, 50 min jağın halkı bar edi. Koluna karu alatın bolsa 20-30 min asker şıgatın edi. 20-30 min asker şıgatın edi. Ne istedi? Musa Aleyhisselam ne istedi? Osı jerde kazirge bizdin koğamda bolup atkan nersege misalı kişkene jawapta. Misalı kazirge koğamda ne istedi? Sal kişkene kanday da bir hükümet tarafından кейбір мұсылмандарға қысым жасалып жіберетін болса, мұсылмандар жаңа өздерін жарып атады, анаған зиян беріп жатады, үкіметтің жаңағы нелеріне зиян беріп жатады, жаңағы үкіметтің меншіктеріне, сондай жерлерге зиян беріп жатады, жаңағы террористік актілер жасап жатады. Жоқ, олай емес. Мұсылманның жолы ондай емес. Мұсылман не істеу керек басына қиыншылық түссе? Мұсылман не істеу керек оған давление жасалса, оны қинайтын болса, оны азаптайтын болса не істеу керек мұсылмандар? Мен осы жерде жауап берді. Муса алейхиссаламға келіп айтты: "Әй Муса, деді, сені өлтірмекші деді. Фирауын сені өлтіруге үкім шығарып атыр деді. Сені өлтірейін деп жатыр деді. Бірінші халқының көрдіздер, бала шағасын бәрін қырды. Енді сенің өзіңді өлтірейін деп жатыр деді." Муса алейхиссалам не деді? Муса алейхиссалам барып тұрып, ананы апарып, мынаны өлтіріп, ба өз жасырын тірліктер істеп, жасырын отрядтар құрып халықтың ішінде бұзақылық жасады ма? Жоқ, олай істеген жоқ. Немесе пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламға мойнына қарын қойып қойып, өзін Таифтан тасбұран қылып ұрып қуып жіберген кезде пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам біреуін барып тұрып, мысалы, алдында жүрген еді сол. Абу Жахил алдында жүретін еді. Меккенің мүшриктерінің көсемі. Абу Лахаб алдында жүретін еді. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам қолына бір қанжар алып тұрып, Абу Жахилдің мойнынан бүйтіп кесіп жіберуге шамасы жетпейтін бе? Жететін еді. Бірақ ол мұсылманның жолы емес, ондай террористік істеу. Мұсылманның жолы бұл жасырын барып тұрып, артынан барып пышақ сұғып алу, ол мұсылманның тірлігі емес ті. Мұсылманның тірлігі қандай болады? Муса алейхиссалам айтты: "Уақала Муса, инни узту би Рабби ва Раббикум мин кулли мутакаббир ла юмину би яумил хисаб", деді. Мен деді, жағдайымды деді, сендердің Раббыларың болған. Және менің Раббым болған деді. Алла Тағалаға тапсырамын деді. Яғни мен Алла Тағаладан қиямет күніне сенбейтін барша тәкаппар елдерден пана тілеймін деді. Яғни Құдайдан пана тілеймін деді. Құдайға дұға қыламын мен деді. Барып тұрып ананы өлтіріп, мынаны жарып, ананы жоқ, олай істеген жоқ. Қолында 20-30 мың адам бар еді. Қару алып тұрып, барып сендерді бүлдіріңдер, барып Фирауынға барыңдар да келер жіберіп Фирауынды өлтіріп келіңдер десе болатын еді. Олай істеген жоқ. Неге? Өйткені ол мұсылманның жолы емес ті. Ол егер де солай істейтін болса, Фирауынның жаңағы айтқан сөзі рас шығатын еді. Қазір қоғамдарда не болып жатыр? Қоғамдарда мәселен айтады, мұсылмандар бұзақылар, мұсылмандар жамандар деп жатыр да, мұсылмандарды қысады мысалы, иә? Мәселен Еуропа мемлекеттері басқаларда. Ал олар барып тұрып шыдай алмастан жарылыс жасаса, айтады, мені көрдіңдер ма дейді. Біз кеше ғана айтып едік дейді, мұсылмандар бұзақылар, мұсылмандар жоюымыз керек деп кеше ғана айтып едік дейді. Міне жарылыс жасап жатыр деп. Оларға желеу болады наоборот, мұсылмандарды жоқ қылып жіберу үшін. Мысалы, кеше мысалы Парижде болған, Брюссельде болған жарылыстардан кейін қаншадан қанша мұсылман мешіттері жабылды. Қаншадан қанша мұсылмандар намаз оқи алмай қалды. Қаншадан қанша мұсылманның уағызшылары түрмеге қамылды. Қаншадан қанша мұсылмандар намаздарын бейғам оқи алмай қалды. Олар үлкен үш қателік істеді сол террористер. Ең бірінші Алла Тағаланың пайғамбарларына ерген жоқ. Алла Тағаланың Құранымен жүрген жоқ. Екіншісі, олар өздерінің мойнына қойылған уәдесін де орындаған жоқ. Яғни сол Еуропа мемлекеттеріне кірген кезде қол қойып берген еді. Біз бұзақылық істемейміз деп кез келген адам бір мемлекетке кірсе, сол мемлекеттің заңын құрметтеймін деп кіреді. Сол заңға бағынбады. Яғни өздерінің уәделерінен тұрмады. Мұнафықтық істеді. Және де үшіншісі, сол жердегі жергілікті мұсылмандарға зиян берді. Ол жерде де андай радикальный христиандар бар. Ол жерде де жаңағы мұсылмандар жек көретін жаңағы ұлтшылдар бар.
Bırak solarga bir jilet tabılmaya tırat da Müslümanlarga tiyisuge. Bular sol jarılış jasawı menen Müslümanlarga jol açıp berdi Müslümanlardın. Ya Müslümanlarga hiç kanday ne tekseriş jasamastan ruksat suramastan üylerine basıp kirip tekseri bastadı. Basqa kıldı. Osunday nerseler alıp keletti. Kez kelgen adam Kur'an jene sünnetpen jürmeytin bolsa ol mindet üstürdü adasatta. Mine Kur'an'ın jolumen jürmedi. Kazır Evropada Müslüman bawırlarımızın jağdayı öte kıyın jağdayga tüsüp kaldı. Kibir Kur'an hadiske amal kılmaytın bir beşeralardın kesirinden. Kibir münafıklardın kesirinden osunday Müslümanların jağdayı tömen bolıp kaldı. Musa aleyhisselam aytıp jatır. İnni uztu bi rabbi ve rabbikum min kulli mutekabbiri la yu'minu bi yevmil hisab de batır da. Men barışa iman keltirmeyin adamlardan, jene tekabbarlardan, senderdin Rabbıların bolgan, jene menin Rabbim bolgan Allah Ta'ala'dan pana tilimin de jatır da. Solardın ziyanından. Basta işler sizden çok. Yani Kudayga sıra batır. Kudayga dua batır. Bürüler aytat, bizler deyip, patşağa karşımız gerek, ütümüz gerek, bitümüz gerek deyip. Çok olay emes. Eğer de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin patşağa bağını jaylı hadislerin karaytın bolsanız, yüzden köp hadislerin tabas. Patşa adil, bizim elbasımız Nursultan Abişul Nazarbayev sekildi adil patşalar emes. Ağların jitin, ağların bermeytin patşalar bolsa da, olarga bağınuğa buyurgan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İmam Bukhari rivayet etken hadiste bulay deyip aytadı. Menden keyin senderdin bastarına özlerinin ağların toluqtay talap etetin. Senderdin ağlarınды bermeytin patşalar keledi deydi. Sonda sahabalar taŋ qaldı da. Özlerinin ağların talap etse. Bizdin ağımızdı biz aluğımız kerek bolğan nerseni bermese. Onda ne istemiz kerek ol patşalarga deyip edi. Özlerinin moynındağı mindetteriñdi toluqtay atqarıñdar deydi. Al sözlerinin ağlarında Kudaydan sıranlar dedi. Topalan kılınlar, mitingke şığınlar, ana kılınlar, onday degen jok. Özlerinin ağlarında Kudaydan sıranlar dedi. Öytkeni kezinde Haccac ibn Yusuf'tu bilemiz ya. Haccac ibn Yusuf sekildi zalim patça Müslümanın memleketlerine hiçbirine el kelgen jok. O neşegen sahabalarına emez, sahabalardın kaymaqtarını öltürgen. Sahabalardın kaymaqtarını öldürgen. Mekke kalasına tas atar karumen, Mekke kalasına atkılagan, tas atadın karumen atkılagan. Sonday zalim patça bolgan. Ayel, erkek demesten barlığın tır jalanış türmeye kamaytın bolgan. Tır jalanış kamaytın bolgan. Sol zalim Haccacğa karşı çıkkandarga Hasan el-Basri rahimallahu teala, ey halkım, bul Haccac Allah Ta'ala'nın senderge berip jatkan sınağı, sender Allah Ta'ala'nın sınağın kılıçların men karsı almandar, belkim sabırların men karsı alındar dedi. Kılıçların men karsı almandar, belkim sabırların men karsı alındar dedi. Bizlerden basımıza kanday da bir problema keletin bulsa, osu Kur'an hadispen jürmegenden keledi. Al Kur'an hadis bizlerge neni buyurat? Başçılarımızga bağınuğa buyurat. Jaa aytıp jatır, tipten biz özümüzdü öltüretin jağdayga jetse de bizde karşılaşuğa akımız jok. Başçımızga karşı çıkuğa akımız jok. Terror jasauğa akımız jok bizde, eşkaçan akımız jok. İstese Musa aleyhisselam istedi, kolunda 20 000 jigiti bar edi, 30 000 jigiti bar edi. Bırak Musa aleyhisselam olay istegen jok da. Неге? Өйткені ол діннің дұшпандарына желеу болатын еді де солай істегенде. Міне біз бұзақы дегенек, міне шынымен бұзақы екен дейді. Мына қазір мысалы егіш деген бәле шықты, е? Соның кесірінен бүкіл әлем мұсылмандарының барлығы басын көтеріп, мен мұсылманмын деп айта алмай қалды ғой қазір. Мен мұсылманмын деп айта алмай қалды солардың кесірінен. Адамды қойша бауыздағандарынан мұсылмандардың барлығы адамдарды қойша бауыздайды екен деп түсініп қалды адамдар. Adamlar bastarını kütürüp, türalmayı kaldı. Sonunda ağır jağdayğa jettik de.